Здравствуйте, Лаура. Мы продолжаем прямую трансляцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы рады снова приветствовать вас в наших стенах. Также приветствую тех, кто подключается онлайн. В ближайший час мы будем говорить об особенностях налогового администрирования крупных налогоплательщиков. Позвольте представить наших спикеров. Директор департамента крупных налогоплательщиков КГД Министерства финансов Республики Казахстан Ануар Сулейменов. Также руководитель специализированного управления КГД Министерства финансов Республики Казахстан Альбек Ибраим. Құрметті спикерлер, алаңызға қош келдіңіздер. Ануар мырза, сөз сізге, өзіңізде мархабат. Қайырлы күн, баспасөз конференциясына қатысушылар, құрметті журналистер. Ағымдағы жылғы 9 айдың қорытындысы бойынша ірі салық төлеушілерді салықтық әкімшілендірудің нәтижелері туралы баяндауға рұқсат етіңіздер. 2020 жылғы халықаралық валюта қорының сарапшыларының ұсынымы бойынша мемлекеттік кірістер комитетінің құрамында ірі салық төлеушілер департаменті құрылды. Оның функцияларына салықтық әкімшілендіру және ірі бизнес субъектілерін мониторингтеу мәселелері кіреді. Сонымен бірге халықаралық валюта қорының сарапшылары халықаралық практикада фискалдық әкімшіліктер ірі салық төлеушілерді жаппай салықтық бақылау әдістеріне жүгінетін атап өтті. Осыған қарамастан бизнеспен серіктестік қарым-қатынас құру жолын таңдадық. Мониторингте тұрған 343 салық төлеуші ірі бизнес субъектілері болып табылады. Оның ішінде 99-ы жер қойнауын пайдаланушылар, 244-ы экономиканың әртүрлі сектордағы ірі салық төлеушілер. Оларға мемлекеттік бюджетке 44% және республикалық бюджетке 51%-дан астам салық түсімдер тиесілі. Мәселен, ағымдағы жылғы 9 айдың қорытындысы бойынша ірі бизнес субъектілеріне мемлекеттік бюджетке түсетін түсімдер 1 триллион 270 миллиард теңгеге немесе 36%-ға ұлғайып 3 триллион 302 миллиард теңгені құрады. Республикалық бюджетке түсімдер 840 миллиард теңгеге немесе 50%-ға ұлғайып 2 триллион 521 миллиард теңгені құрады. Экономика секторлары бойынша түсімдердің барынша ұлғаюы мынадай. Көтерме және бөлшек сауда 26%-ға немесе 275 миллиард теңгеге өсті. Өңдеу өнеркәсібі 17%-ға немесе 185 миллиард теңге өсті. Қаржы және сақтандыру қызметі жылжымайтын мүлікпен операциялар 14%-ға немесе 151 миллиард теңгеге. Құбыр жолы арқылы тасымалда 39%-ға немесе 33 миллиард теңге өсті. Түсімдердің ұлғаюы пандемиядан кейін экономиканың қалпына келтіру және салықтық әкімшілендіру сапасын жақсарту кезеңіне келді. Әкімшілендіру сапасының жақсаруына тәуекелдерді басқару жүйесін қолдануы әсер етті. Осы жүйені қолдану тәуекел дәрежесін бағалау көрсеткіштері негізінде салықтық тексерулер үшін әрі бизнес субъектілерін нақты іріктеуге мүмкіндік берді. Онда тексерулер тәуекелдің жоғары дәрежесіне жатқызылатын салық төлеушілерге қатысты тағайындалады. Жалпы айтқанда, 2021 жылғы 9 айда ірі салық төлеушілерге қатысты 34 салықтық тексеру жүргізілді. Жүргізілген тексерулердің нәтижесі бойынша 46,5 миллиард теңге салықтар мен өсімпұлдар қоса есептелінді. Касательно налогового контроля недропользователей хочу отметить следующее. Недропользователи обеспечивают поступление до 35% республиканского бюджета и 99,9% национального фонда, то есть является одним из основных доноров страны. Как вы знаете, специфика налобожения недропользователей как в мире, так и в нашем государстве весьма уникальна. А по соглашениям о разделе продукции вовсе предоставлена стабильность налогового режима на дату заключения таких соглашений. При этом важно отметить, что нарушение налогозаконодательства в некоторых случаях у недропользователей в основном состоят из многоэтапных, структурированно разработанных сложных схем, попыток уклонения от налобожения путем вольного толкования норм налогового кодекса в свою пользу. Данные нарушения крайне отличают их от других налогоплательщиков, у которых нарушения в основном состоят из взаимодействия с сомнительными предприятиями. В этой связи для налогового мониторинга и налоговых проверок недропользователей выбран интенсивный подход, то есть происходит постоянное смещение от количественного к качественному анализу, при котором используется широкий спектр инструментов налогового контроля, который также включает в себя доскональное изучение производственного процесса предприятия, тесное взаимодействие с отраслевыми и международными уполномоченными органами, анализ контрактов на недропользование и производственных отчетов. Также анализ финансовой отчетности, сопоставление финансовых показателей и понесенных затрат с недропользователями, у которых схожие условия разработки месторождения. Постоянный мониторинг СМИ на предмет выявления рисковых операций, ну и многое другое.
Данный подход позволяет сконцентрировать силы в нужном направлении, что дает свои положительные результаты. Например, в результате данных мер только в текущем году нам удалось изыскать около порядка 100 миллиардов тенге дополнительных резервов бюджета. Салықтық тексерулер сияқты превентивті бақылау шараларымен қатар, біз салық салынатын базаны айқындау мақсатында қаржы шаруашылық қызметі талдауды, яғни ірі салық төлеушілерді мониторингтеуді жүзге асырамыз. Қазіргі уақытта мониторинг салық кодексінің 132-ші бабына сәйкес жүзеге асырылады. Онда алдын ала жүргізілетін талдау бойынша алшақтықтар анықталған жағдайда салықтарды есептеу дұрыстығын растайтын құжаттарды ұсыну туралы талап жіберіледі. Бұдан әрі бұзушылықтар анықталған жағдайда ірі салық төлеушіге жазбаша түсіндірме беру құқығы беріле отырып, осындай бұзушылықтар жайында хабарланады. Ұсынылған түсіндірмемен келіспеген жағдайда ғана мемлекеттік кірістер органы уәждемелі шешім шығарады және белгіленген бұзушылықтар мәселесі бойынша салықтық тексеруді тағайындайды. 2021 жылы ірі салық төлеушілердің мониторингін оңтайландыру үшін ең үлкен тәуекелдері бар ірі салық төлеушілері топтары айқындалды. Мәселен, салық мониторинг шеңберінде жүргізілген жұмыс нәтижесінде 42 миллиард теңге салық сомасы қосымша есептелінді. Бүгінгі күні мемлекеттік кірістер комитетінің салықтық әкімшілендіру реформалауға және оңалайтуға ерекше рөл бөлуде. Біз цифрлық шешімдерді енгізу мен қашықтық әкімшілендіру жұмыстарын оңайлату мақсатында ерекше рөл атқаратын және транспаренттік қатынастарға негізделген жаңа жоба деңгейлес мониторинг жүйесін енгізудеміз. 2020 жылғы шілде айынан бастап Қазақстан Республикасында 23 жылдың 31 желтоқсанына дейінгі жалғасатын деңгейлес мониторингті енгізу бойынша пилоттық жоба іске қосылды. Пилоттық жобаны іске асыру мақсатында біз бизнес қоғамдастықпен бірлесіп, оны жеткізу қағидаларын бекіттік. Сондай ақ салық төлеушілердің санаттары айқындалды. Деңгейлес мониторингтің негізі мақсаты қатысушылардың ақпараттық жүйелерге қашықтықтан қол жеткізуін белгілеу жолымен салық төлеушілердің тәуекел операцияларын жүзеге асыруына және салық және өзге де заңнаманы бұзушылықтарына уақытылы ден қою және олардың алдын алу болып табылады. Мәселен, пилоттық жобаға қатысуға дербес ниет білдірген және коммерциялық ұйым болып табылатын бір мезгілде бір қатар шарттар мен өлшем шарттардың өзара іс-қимылы туралы келісім жасасу туралы өтініш берген күнге сәйкес келетін келесі салық төлеушілер кіреді. Салық төлеушілердің активтері кемінде 325 мың айлық есептік көрсеткішін құруы тиіс. Салық төлеуші төлеген салық сомасы 1 миллиард теңгеден кем емес. Салық төлеуші автоматтандырылған бухгалтерлық және салықтық есеп жүргізілу тиіс. Салық төлеуші қаржылық есептілік пен ішкі бақылау жүйесінің болуын қамтамасыз етуі тиіс. Сондай ақ тәуекелдің төмен немесе орташа деңгейіне жататын салық төлеушілер кіреді. Екіншіден, акциялардың бақылау пакеті ұлттық басқарушы холдингке, яғни квазимемлекеттік сектор компанияларына тиесілі салық төлеушілер. Үшіншіден, өнімді бөлу туралы келісімде көрсетілген сенім білдірген тұлғалар, яғни операторлар, немесе жер қойнауын пайдаланушылар, сондай ақ олардың еншілес немесе байланысты компаниялар кіреді. Төртінші, инвестициялық басым жобаларды іске асыратын ұйымдар пилоттық жобаны қатысушылар бола алады. Нәтижесінде бүгінгі таңда 10-ға жуық ірі салық төлеушілер пилоттық жобаның қатысушылары болып табылады. Экономиканың түрлі секторындағы тағы 20 компаниямен келіссөздер жүргізілуде. В международной практике горизонтальный мониторинг является эффективной моделью налогового администрирования крупных налогоплательщиков, которая осуществляется в два этапа. Это предпроектная работа и пилотное внедрение. При предпроектной работе проводится изучение и подготовительные работы системы внутреннего контроля и учетных систем для вступления в горизонтальный мониторинг. Далее проводится пилотное внедрение с постоянным удаленным доступом к учетным системам, где внедряются рекомендации комитета по рискам к системе внутреннего контроля, автоматизации бизнес-процессов и учетных систем, выявленных при предпроектной работе. За счет дистанционного информационного взаимодействия и достаточной автоматизации процессов участие в горизонтальном мониторинге позволит налогоплательщикам существенно сократить издержки по сопровождению налогового контроля.
При этом спорные вопросы, вытекающие в ходе пилотного проекта, будут рассматриваться согласительной комиссией, которая будет сформирована из числа работников комитета и представителей участников пилотного проекта. Так, горизонтальный мониторинг позволит существенно снизить налоговые риски, а также обеспечить своевременными поступлениями в бюджет и избежать длительных споров по итогам налоговых проверок. В настоящее время уже есть первые результаты, где досудебно урегулированы вопросы по трем налопотечникам на общую сумму порядка 52 миллиардов тенге, которые уплачены. Участники пилотного проекта могут рассчитывать на доверительные партнерские отношения с органами госдоходов, на признание добросовестными налопотечниками и повышение инвестиционной привлекательности компаний как на внутреннем, так и глобальном рынке. В целом, стратегией развития горизонтального мониторинга в Казахстане станет полная автоматизация и внедрение типовых платформ, автоматическая сверка данных, бухгалтерская и налоговых учетов и точное выявление рисков областей за счет применения риск-ориентированного подхода. Құрметті брифингке қатысушылар, өз баяндамамның соңында комитет азаматтармен және бизнеспен транспарентті қарым-қатынас орнату бойынша жұмыстары жалғастыратынына сендіргім келеді. Біз әрқашан өзара тиімді диалогқа дайынбыз. Баяндама аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Көп рахмет, құрметті әріптестер, сұрақ-жауап бөліміне көшеміз. Алғашқы екі сауалды Мақпал Орынбек Бақ-Кезеттен жолдапты. Елімізде көбейіп кеткен шетелдік номерлі көліктің салық мәселесі қалай жүзеге асырылады? Біріншіден бұл сұрақ бойынша айтарым, тікелей бұл сұрақ біздің құзыретке жатпайды, бірақ та сонымен қатар бұл мәселе ішкі істер министрлігімен бірлесіп шаралар қолданылып жатыр, талқылаулар жүргізіліп жатыр. Жалпы айтқанда, үшінші елдерден әкеліп жатқан көліктер кедендік және салықтық төлемдер төленуі тиіс. Бірақ та шетелден кейбір шетелден алып кіретін машинелер уақытша тіркеуге тұруға болады. Он мерзімі бір жылға дейін. Рахмет жауабыңызға. Мақпалдың екінші сауалы, мемлекетке ең көп мөлшерде салық төлеген ірі отандық және шетелдік компаниялардың бестігін атай аласыздар ма? Енді отандық компанияларға келетін болсақ, жалпы бұл мәлімет салықтық құпияға кірмейді. Жалпы жылдың басынан бастағанда санағанымызда бес компания Маңғыстау мұнайғаз, мысалы 151 миллиард теңгеден көп салық төлемдер төленді. Азиатский газопровод деген мекемелер бар, 99 миллиард шамасында салық төленді. Өзен мұнайғаз, Кассинг, CNPC деген компаниялар. Сонымен қатар, бізде тіркеуде тұрған құрылтайшылары шетелдік компаниялар болып келетін біздің салық төлеушілер. Оған біз Теңіз Шевройл деген компанияларды, Қарашағанақ, Қашаған деген сияқты, GTI, Филипп Моррис, одан тағы басқа үлкен бір мекемелер бар. Рахмет жауабыңызға. Кезекте Гүлнара Ерманова, Хабар 24 арнасы. Добрый день. Ранее была информация, что за 8 месяцев текущего года из бюджета юридическим лицам вернули свыше 2 триллионов тенге. Вот эксперты посчитали, что каждое четвертое начисление сотрудников Комитета государственных доходов, получается, было ошибочным. Ну и в целом часто казахстанцы жалуются на то, что им приписывают необоснованно долги по налогам, вот из-за которых потом им приходится обивать пороги, тратить массу времени и сил, чтобы доказать, что это был ошибочный налог. Вот. Какие меры предпринимаются к сотрудникам, которые допускают такие ошибки, в том числе вот системного характера, к сотрудникам Комитета государственных доходов? Ну, по этому вопросу я хочу сказать, что работа в этом направлении проводится на системной основе. Во многом это зависит от нашего информационного взаимодействия с другими уполномоченными органами, по которым мы получаем сведения об объектах налобожения. Но в целом
Могу сказать, что на сегодняшний день таких ошибок все меньше, и во многом они не зависят от человеческого фактора. Более полную подробную информацию мы готовы представить, ну, отдельно. Наша пресс-служба подготовит на этот счет отдельный материал. Я думаю, отдельно подробно опубликуем. Ответим. В целом как-то какие-то цифры озвучить, сколько там сотрудников понесло наказание за вот такие вот ошибки? Все-таки люди страдают, им приходится тратить и силы, и время. Да, я предлагаю на этот счет опубликовать отдельный материал. Здесь наши есть структурные подразделения, ну, в компетенцию которых непосредственно входит рассмотрение этих вопросов, ну, работа в этом направлении. Хорошо. Поэтому я предлагаю письменно ответить. Если запрос направите, готовы будем письменно ответить. Запрос, наверное, я все-таки озвучила уже вопрос. Надеюсь. Да, готовы, да. Ответим так. Следующий вопрос также направили с телеканала Хабар 24. Әлемде көмір өңдеуге көңіл бөлініп жатыр. Біздің ел қатты отынды өндіру бойынша алдыңғы қатарда болғанымен өңдеу жағынан кенжелеп тұрмыз. Тіпті көмір өңдеу зауыттары енді ғана салына бастаған. Қазақстанда өзінде өндірілетін шикізатты өндеуге мүмкіндік көп, тек мемлекеттен қолдау қажет екен. Яғни кәсіпкерлер алғашқы кезеңде салықтан босатуды сұрап отыр. Өйткені сала қарқын алғанда бюджетке қомақты салық түсе бастайтыны анық. Кәсіпкерлердің бұл ұсынысы ескерілуі мүмкін бе? Сауыңызға рахмет. Бұл мәселе жалпы ұлттық экономика министрлігінің құзыретіне кіреді. Бірақ өз кезегінде мемлекеттік кіріс комитеті кез келген жобаны жекелеп, көмір саласындағы жобаны жекелеп қарап, қарастыруға дайын. Жалпы қазіргі кезде тау-кен саласында, мұнай саласында, соның ішінде жаңағы көмір саласында жеңілдіктер сұралуда. Бұл мәселелер құзыретті мемлекеттік органдармен кешенді үкімет деңгейінде қарастырылуы керек. Рахмет. Рахмет. Мадина Жатханбаева, четвертая власть кезет, бізбен тікелей байланыста. Мадина ханым, қайырлы күн. Байланыстасыз ба? Келесі журналистке көше берейік. Шерікбай Бақтынұр, 31-ші арна. Қайырлы күн. Бірінші сауалым, қаржы министрі Ерлан Жамаубаев шағын және орта бизнес нысандарына мораторийді ұсынған еді. Яғни осы ұсынысы қазіргі уақытта жүзеге асып жатыр ма? Егер жүзеге асырылатын болса, мақұлданатын болса, үкіметке түсетін түсім қанша болады? Бюджетке түсетін түсім туралы айтсаңыз. Енді жалпы айтқанда бұл сұрақ бойынша талқылаулар тоқтатылды. Біз негізі қазір кезде бұрыннан да қазір кезде де қашықтықтан мониторинг арқылы салықтық бақылау формаларын жүргізіп жатырмыз. Мораторийді жаңағы қарастыру тоқтатылды демек, е? Бұл сұрақты талқылау, қазір кезде тоқтатылды. Екінші сауалым, кәсіпкерлердің шоттарының жабылғанына наразылық білдіріп, жаңағы Атамекен кәсіпкерлер палатасына, мемлекеттік істер тарапына үнемі шағым түсіріп тұрады. Сол мәселе қазіргі уақытта қалай шешіледі? Салықтан жалтарғандар көп пе бүгінгі таңда? Кешірерсіз сұрағыңызды қайталасаңыз. Мынау салықтан жалтарғандар көп пе қазіргі уақытта? Ірі бұл жаңағы кәсіпкерлік нысандар болуы мүмкін, иә? Қаншалықты салықты жиі уақытында төлейді, немесе жалтарып жүргендер көп пе? Оларға қандай шаралар қолданылады? Қазір ол әрбір салық салу бұзушылықтары ол бізбен қарастылар. Ол салықтық мониторинг арқылы, салық тексерістері жүргізу арқылы жүзеге асырылады. Әрбір компания, әрбір азамат бойынша ол салық құпиясы болып табылады, сіздің сұрақтарыңыз. Бірақ жалпы мониторинг тексерістер бұл бағытта жүргізілуде, тексерістер жүзеге асырылуда. Жақсы. Қазақстандықтардың шетелдегі шоттарын жалпы қалай тексересіздер? Ол арнайы бір қарапайым адам болуы мүмкін бе, әлде ірі бір компанияда жұмыс істейтін қызметкер болуы мүмкін бе? Қандай айырмашылық бар? Шетелдегі қазақтардың жалпы қазақстандықтардың шоттарын қалай тексересіздер?
қазір кезде бұл бағытта арнайы бір жұмыстар жүргізіп жатырмыз біз. Бүгін күнде 100-ден астам мемлекеттермен біз сондай бір информациялық инфобмен дейді ғой. Сол бағытта жұмыс жүргізіп жатырмыз. Болашақта енді бұндай информация түскен кезде арнайы бір салық бақылау формаларында жұмыс жүргізіледі. Өз Қазақстан Республикасы жағынан айтсақ, ондай мәліметтер біз ондай мәліметтер бізде бар, және басқа осындай басқа мемлекеттерге біз жүруге дайынбыз. Қалай тексерілетінін айтып өтсеңіз? Ау? Қалай тексерілетінін айтып өтсеңіз? Қалай тексерілетінін? Арнайы бұл қарапайым халық болуы мүмкін бе? Әлде ірі бір компанияда жұмыс істейтін қызметкер болуы мүмкін бе? Белгілі бір айырмашылық бар ма осы арада? Енді болашақта биыл біз жаппай декларацияның формуларын енгіздік қой. 25 жылға таман барлық азаматтар онда декларацияны тапсырады. Сол кезде біз бұл бағытта жұмысты жүргіземіз. Асель Сайлаубай, 4-я власть КИЗЭТ. Асель, микрофон включите, пожалуйста. Здравствуйте, ваши вопросы. Слышно, да, меня? Да, мы вас слышим. Спасибо большое. Вот скажите, пожалуйста, налоговое администрирование – это у нас установленное законом, да, система управления налоговым процессом со стороны государства и государственных органов. Вот на сегодняшний день периодически у нас меняются требования к налоговому законодательству, вот насколько я заметила, как обычно, да, гражданин, получая там зарплату и так далее. Не кажется ли вам, что вот этот вот процесс, периодически меняя какие-то налоговые ставки, вводя новые какие-то новшества, они наоборот плохо влияют на налоговое вообще, налоговый процесс, потому что начинается сокрытие. Кто-то не хочет показывать какие-то свои дополнительные доходы, сокрытия и так далее. В целом хочу сказать, что само налоговое администрирование в своей основе оно не менялось продолжительное время. В основе ее все те же принципы остаются заложенными. Внесение изменений, но это, я думаю, что это естественный процесс, который происходит не только в Казахстане, но и во всех других странах. Изменение, внесение положений, уточняющие какие-то нормы, они должны вноситься. Это связано еще и с тем, что проводится определенная работа в направлении по борьбе с теневой экономикой. Ну и в целом это конституционная обязанность всех граждан, компаний уплачивать налоги, поэтому в этой части мы проводим определенную работу, ну, чтобы, соответственно, не было уклонения от уплаты налогов. Вот в большей мере мы... Спасибо. Такой момент по поводу социальных отчислений, не знаю, к вам это или нет, страховых отчислений. То есть если я работаю по гражданскому договору, гражданскому, да, не трудовому, и параллельно трудовой договор у меня есть, отчисление по страхованию, получается, падает и на тот, и на другой договор, да, организацию, в которой я работаю, и у той, и у другой. Получается, я в месяц с двух организаций получаю отчисления в страхование, одну и ту же сумму, да? Вот это как вы можете объяснить? Если я, например, в течение года не пользуюсь, не обращаюсь по состоянию здоровья, у меня, получается, эти деньги потом сгорают, да, и по новой должно все это оплачиваться. Почему тогда не убрать, если человек работает в двух местах, да, например, если по гражданскому договору, а здесь трудовой договор основной, чтобы какая-то из этих организаций не оплачивала эту страховку? Ну, к сожалению, данный вопрос не входит в компетенцию Министерства финансов, в частности, Комитета госдоходов, но... В целом, если запрос направите, мы готовы будем с компетентным органом этого министерства проработать, дать ответ.
поэтому предлагаю. Да, поэтому я не знала, кому этот вопрос задать, поэтому вам задала. Спасибо большое. Больше к Минтруда, да. Угу, спасибо. Лейла Дуатхызы, Казахстан ордасы. Рахмет, Маржан. Қайырлы күн, құрметті спикерлер. Сұрақ келесідей. Мемлекет оңтүстіктегі тоқыма кәсіпорындар алған несенің 6% дейінгі мөлшерін субсидиялап отыр. Алайда мемлекеттік кіріс органдары осы қаржының 20% салық ретінде төлеуді талап етеді. Ал кәсіпкерлер салық берілген қаржыдан емес, өндірілген өндірістен түскен табыстан ұсталу керек дейді. Мемлекеттік органдар мен кәсіпкерлер арасындағы осындай түсініспеушіліктің орын алуының себептерін түсіндірсеңіз. Біріншіден бұл жердегі салық салу тәртібі субсидиялардың шарттарына байланысты. Мысалы, егер де субсидияның шартына сәйкес субсидия сомасы қайтаруға міндетті болса, ондай субсидия сомасы табыс ретінде қарастырылмайды. Ал егер де субсидияның шартына сәйкес субсидия сомасы қайтарылмайтын болса, онда бұндай субсидия сомасы өтеусіз алынған мүлік ретінде саналады. Яғни табыс деп табыстан салық салу міндетті. Бірақ та айтарым, әр жағдай шарттарына сәйкес бөлек жағдайлар туындауы мүмкін. Сондықтан егер де бір белгілі бір салық төлеушінің жердегі сұрағы болса, онда біз оны бөлек қарастыруға дайынбыз. Сұрақ жіберсеңіздер, сауал жіберсеңіздер. Рахмет. Марат Башимов, «Человек и закон», с нами на прямой связи. Марат Советович. Райдарович, у меня простой вопрос. Сейчас в бюджет нужны деньги. Вот почему мы все время, как золотой теленок, иностранные инвесторы, да, вот вы даже боитесь их проверять, крупные компании со сбор налогов, и мы для них создали МФЦ, все остальное. Вопрос заключается в том, почему коренным образом не пересмотреть в сторону увеличения налогов с иностранных компаний, которые здесь находятся, крупных, да, вот этих, это, потому что то, что вы перечисляете, миллиарды деньги, это ерунда, когда их переводишь в доллары и тому подобное. Поэтому вот, как в Германии, как во Франции, где все иностранные инвесторы на порядок больше платят в налоговую казну. Вот почему мы все время боимся, вы можете, берете на себя ответственность сейчас ответить, или вам трудно что-то сказать? Я спрашиваю, потому что сейчас, когда сбор вот, партии заступается, говорят, малый, средний бизнес, они говорят, вот проверяйте лучше крупные компании, они вон укрывают, они у них там что-то такое, тут такое. Нарекания в адрес крупных налогоплательщиков постоянно идут и жалуются поэтому. Но как юрист я говорю, что все равны перед законом и судом, и, соответственно, все должны платить налоги в полном объеме. Вы сами упомянули теневую экономику, уход от налогов и тому подобное. Рахмет. Марат, спасибо большое за вопрос. Комитетом госдоходов на самом деле подготовлен широкий спектр поправок в части увеличения налогов, в том числе на недропользование, в части трансфертного ценообразования. Но еще раз мы вам, как до этого отмечали, за политику отвечает Министерство национальной экономики. Со своей стороны Комитет госдоходов имеет ряд широких поправок, которые мы направили в адрес Министерства национальной экономики. Спасибо. Разрешите, я еще дополню свою коллегу. Помимо предлагаемых нами поправок в налоговое законодательство в том числе, хочу сказать, что действующий налоговый кодекс для иностранных компаний, зарегистрированных у нас, уже имеет определенные положения. Вот, к примеру, с чистого дохода, помимо уплачиваемого корпоративного подоходного налога по ставке 20%, с чистого дохода исчисляется также КПН по ставке 15%. Кроме того, по международному налобожению тоже ряд мер предусмотрен по налобожению, которые обеспечивают обложение налогами при перечислении денежных средств за границу, ну, в том числе при выплате дивидендов и так далее. Что касается проводимых мер, то Комитет госдоходов проводит работу и в отношении налоговый контроль в отношении крупных субъектов бизнеса. Я вот в своем докладе отметил, с начала года мы 34 проверки завершили. Определенные суммы доначислений есть, больше 40 миллиардов.
Ну, эту работу мы продолжаем вести. Спасибо. Спасибо. Да, спасибо большое вам. Рахмет. И последний вопрос. Жанар Сердалина, информагентство BestNews.kz. Будут ли пересматриваться критерии по присвоению степени риска налогоплательщикам? Какие нормативные новшества ожидают налогоплательщиков в уходящем и в новом году? Ну, что касается внесения изменений в критерии системы управления рисками, хочу в общем сказать, что применение системы управления рисками – это такой глобальный тренд на сегодня. Многие страны используют его, мы в том числе. Сама система управления рисками применяется во многих сферах налобложения, в том числе при отборе налогоплательщиков на проведение проверок или общее категорирование. Оно дает ряд преимуществ, в основном они делятся на низкую, среднюю и высокую степени рисков. Что касается внесения изменений в критерии, то хочу сказать, что сами критерии, они делятся на две категории. Одна часть открытая, их порядка 14 критериев, другая часть закрытая. Но один раз уже вносились изменения, по мере необходимости эти предложения рассматриваются от бизнес-сообществ. Поэтому на сегодняшний день предпосылок таких на внесение изменений пока нет. Все обсуждается, но если есть предложения конкретно, мы готовы их рассмотреть. Что касается вносимых изменений в налоговое законодательство, которое вступит со следующего года в силу, хочу вот сказать, вот остановиться на основных из них. Это с января следующего года вводится цифровой налог, так называемый налог на Google, которые позволят уравнять конкурентные условия между иностранными и отечественными компаниями. Уплачиваться он будет иностранными компаниями при реализации товаров, услуг через электронные сервисы, интернет-сайты. Ну, это не какой-то новый налог, это в рамках налога на добавленную стоимость производиться будет уплата по ставке той же 12%. Также в целях стимулирования экспортеров к реализации валютной выручки на внутреннем рынке предполагается предоставление такой льготы, как упрощенный порядок возврата в размере 80%. Он будет распространяться и предоставляться для тех экспортеров, которые реализуют валютную выручку не менее 50%, поступившей от экспорта. Да? Также будет вводиться упрощенный порядок прекращения деятельности плательщиков НДС. Это та категория налогоплательщиков, которая состояла на учете по НДС, но никакие операции, взаиморасчеты не производила, деятельностью не занималась. Для них, если сейчас для ликвидации проводятся налоговые проверки, то в будущем планируется осуществление снятия ликвидации через упрощенный порядок, через камеральный контроль. Также с января следующего года установлен предельный порог налоговой задолженности, это 6 МРП, ниже которого меры по аресту счетов не будут применяться, это вот что касается налоговой задолженности. Также введена плата за цифровой майнинг, тоже вводится со следующего года. Плательщиками платы будут являться те лица, которые осуществляют цифровой майнинг. Ставка будет приравниваться 1 тенге к 1 киловатту. Внедрение мобильного приложения также предполагается, которое будет облегчить работу и условия для исполнения налоговых обязательств. Через данное приложение будет возможность предоставлена лицам уплачивать налоги, исчислять налоги. Ну и, соответственно, вся информация будет от налоговых органов поступать также параллельно через данное приложение. Вот коротко об основных изменениях. Вот так. Спасибо за ответ. Құрметті спикерлер, алаңымызға келіп, бүгін берген ақпараттар үшін алғыс айтамыз. Құрметті әріптестер, осымен баспасөз мәслихатын тәмамдаймыз. Сау болыңыздар.